Елде проблемалық несиелердің саны ұлғайып жатыр. Мұны қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрайымы мәлімдеді. Мәдина Әбілқасымованың сөзінше, бұған жоғары пайыздық ставка мен банктердің несиелерді оңды-солды беру себеп. Салдарынан стрессті активтердің, яғни өтілмей жатқан берешектердің жалпы сомасы 2 триллион 300 миллиард теңгеден асып кеткен. Оның 1,1 триллион теңгесін заңды тұлғалар төле алмай жатыр. Енді билік уақытылы өтемеген проблемалық несиелерді тездетіп қайтарып, айналымға енгізуді көздеп отыр. Мәселен, қарызын өтемеген бизнесмендердің кепілдікте тұрған мүліктері бар. Жер учаскесі, өндіріс базалары, коммерциялық нысандар тағысындағы. Оларды экономикалық айналымға енгізу үшін жеке инвесторларға сату көзделген. Оның ішінде шетелдіктерге де. Шетелдік азаматтарға да сатуға болады, шетелдік инвесторларға. Бірақ шетелдік инвесторлар ол активтерді, стресстік активтерді сенімгерлік басқаруға, осы сервистік компанияларға беру керек. Ал сервистік компаниялар, олар біздің реттеу аясымызға жатады, сол себептен біз қарыз алушылардың құқықтарын толық түрде қорғаймыз. Осы орайда өндірілген мүлікті шетелдіктерге сату жер кодексіне қайшы келмейме деген заңды сұрақ туындайды. Өткені, оған сәйкес жерді шетел азаматтарына, шетелдік заңды тұлғаларға сатуға қаттан тыйым салынған. Алайда депутаттар бұл норманы ескереміз деп сендірді. Одан қалды жеке кәсіпкерлер мен қарызы 50 миллион теңгеден аспайтын заңды тұлғалардың проблемалық кредиттерін коллекторлық ұйымдардан бөлек сервистік компанияларға тапсыру ұсынылды. Айта кетейін, бұл нормалардың жеке тұлғаларға, яғни қатардағы халыққа қатысы жоқ.